Assalomu alaykum qazaq eli. Bugun biz sizlarga Sarag'ash ovdanida o'rnalasgan Islom o'rtog'ining mechiti tanishtiradigan bo'lamiz. Sana qayib bir qana jumusmen yig'ildi, Alloh taolaning razilig'ini topdilar, jannatga kirib ketdi. Shu uchun bir masala, bizning bir amalimiz Allohga jaramdi bo'lsa, bir amalimiz Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radigan bo'lsa, odamlarga istigan, jonivorga istigan, qo'g'amga istigan, tabiatga istigan bir foydamiz, qarangchi Alloh taolo razı bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh bizga jannat qo'yadi. Soş adam balasın, varınca cahsızlık sırın ayağı tayan bakır. Cahsızlık cahsızlık görür, cahsızlık görür, canı varma cahsızlık görür. Ha, bir itki cahsızlık cahsızlık yapıp atır, cennet kalır atır. Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde gelir. Buna bizim kündürt bakatın mallarımız var. Sihir, koy, yişki, şılkı degen. Bunu solardım, suğun, cem bilsek de biz sevap aladık. Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem aytkan vaqtta, bu Allah'ın gelse biz özümüzün kündürt canı mal, çarmaşlıkta, su beremiz, jem beremiz, soğanda sevap be degende, ya oğan da sevap deydi. Nege? Onu da Allah jarattı. Ütkeni siz su berip jatsız, oğan jem berip jatsız, siz oğan ne meyirimdilik tanıtıp jatırsız. Bekzat osı medresege kança vaqttan beri kelemiz. Bırak arnayı vlog tüsürülmegen, arnayı malumette jok. Biktigi qança, qança qabattan turadı, içinde ne var? Ya köbüsü meşit içinde tek qana namaz okuydu da oylaydı da. Onun içinde köp деген дүниелер бар. Соны таныстырайық та. Давай кеттік таныстырайық. Бұл мешіттің сыйымдылығы 10 мың адамға жуыққа арналған. Және де мешітіміздің алдында екі кішкентай мұнара бар. Оның биіктігі 23 метр. Ортадағы күмбезіміздің биіктігі 40 метр. Ал алдындағы ұзын екі мұнарамыздың биіктігі 63 метр. Бекзат, мына сандар маған таныс болып жатыр. Ғани, алдындағы екі кішкентай мұнараның биіктігі 23 метрлігі 23 жыл бойы Пайғамбар сұлтанның ислам дінін насихаттауы. Ал ортадағы күмбездің 40 метрлігі болуы, 40 цифрлы, яғни пайғамбарлық 40 жаста келді деген сөз. Ал енді мұнараның 63 метр болған себебі Пайғамбар сұлтан бұл өмірден өткен кезі. Ғимарат 4 қабаттан тұрады. Бірінші қабаты 600 балаға арналған жатақхана, олардың асханасы және де жаттығу залы. Бұл мешіттің екінші қабаты. Мұнда қарияларды дайындау орталығы бар. Қани, дәл бұл бөлмеде жасалатқан дүниелер, біздің түсіріп жатқан видеомыз, бұдан алдыңғы түсірілген видео, бұдан кейінгі түсірілетін видеоларды дәл осы бөлмеде монтаждалып, әлеуметтік желіге таратылады. Бұл Абдуғаппар Сыман студиясы. Сіздерге ішін таныстырайық. Құрметті көрермендер, бұл студиядан Ихсан атты ағайын Исмановтардың өмір жолы, өнегелі жолы атты деректі фильмі жақында шығады, соған көзім түсті. Ал, Бекзат, айта бер. Студия өз жұмысын 2020 жылдың 42 айынан басталған. Біздің YouTube каналымызда әзірге 37 мың адам бар. Біздің каналға тіркеліңіздер. Жалпы айтқан кезде бүкіл әлеуметтік желіде Абдуғаппар Сыманов студиясының аккаунттары бар. Бұл мешітіміздің екінші қабаттағы кітапхана, яғни студенттерге арналған, мұсылман әлеміне мәшһүр болған ислам ғалымдарының еңбектерін таба аласыздар. Сонымен қатар бұл кітапханада қазақ зиялыларының да еңбектері өте көп. Ғани, мешітке кірген кезде сол жақта мына орамал мен арнайы әйелдер киіміне көзің түседі. Бұл не үшін екенін білетін шығарсың? Бұны қысқаша айта кетейін, өйткені қаншама қарындастарымыз, апа-әпкелеріміздер осы мешіттің ішін көргісі келеді, намаз оқығысы келеді, жаңағы Құран оқытқысы келеді. Яғни бұл мешіттің әдебіне киімі сай болмаса, соларға арналған киім кешек. Мешітіміздің үшінші қабатында неке құю залы бар. Сонымен қатар Құран оқу залы да бар. Бұл мешітіміздің үшінші қабаттағы ерлерге арналған намазханасы. Бұл жерде сабақтар өтіледі, уағыздар айтылады. Ал төртінші қабатқа келсек? Мешітіміздің төртінші қабатындамыз. Бұл жер әйелдер намаз оқитын бөлік. Бұдан да бөлек басқа бөлмелер де бар. Соны таныстырайық. Бұл мешіттің төртінші қабаттың екінші бөлігінде студенттерге арналған заманауи түрде стандартқа сай жатақхана орналасқан. Бұл мешітіміздің екінші қабаттағы ерлерге арналған дәретхана. Жалпы әйелдерге де арналған дәретхана бар. Мешітке келсеңіздер, дәрет алуды ұмытпаңыздар. Бекзат, төрт қабатты аралайын деп шаршадым. Қарын ашты. Көрерменге мешіт туралы ақпараттың барлығын, мағлұматтың барлығын бердік деп ойлаймын. Кішкене болса да. Кішкене болса да. Енді мешітке келген адам танысады, барлығын біледі деп ойлаймын. Енді
Қайда барас, бұл жерде ипподром бар екен. Қайықпен араласақ болады деген, балық бар екен, мына шатыр керемет палаулары бар екен. Қайсына барамыз? Балық қарақтан кетіп па? Балық қарамыз ба? Құрмет көрмендер, келесі влогта Құдай қаласа, біздің медресенің дәмді, керемет, сочный, восточный балықтарын сіздерге таныстыратын боламыз.